құрметті қонақтар, ата-аналар және бүлдіршіндер. Бүгін біз барлығымыз ерекше қызықты смарт қала, ауыл, ақылды бала атты байқауына бас қосып отырмыз. Бізден топ жасыл қала. Біздің қаламыздың аты жасыл қала. Қалада көп қабатты үйлер, мектеп, акимат, балабақша, аурухана, ТЭЦ, көше сандары, ТЭЦ, зор белгілері және әдемі фонтан орналасқан. Қаламыз таза, жасыл және заманауи үлгіде жасалған.